Пандемия деген бір жылдың ішінде адамдардың миы қаншалықты өзгерді? Бұл сауалдың жауабын Guardian газетінің тілшісі Пола Кокотсаның мақаласынан оқи аласыздар. Йел университетінің қызметкері Фрэнк Сноуденнің пандемияны зерттеумен айналысқанына 40 жылдан асыпты. Халық бұрынғы бейқам өмірге тезірек оралғысы келетінін айтады, бірақ ол күннің әзір келмейтіні анық. Әрбір пандемияның өз ерекшеліктері бар, ал қазіргі індет адам психикасына әсер етеді. Осы тұрғыдан алып қарағанда коронавирус кесапаты оба туғызған дүрбелеңге көбірек ұқсайды дейді пандемияны тарихи тұрғыдан зерттеп жүрген Фрэнк Сноуден. Ол адамзатты COVID-19 індетінен кейін психологиялық пандемия күтіп тұрғанын айтады. Өйткені сыртқы әлемнен оқшаулану, қарым-қатынастың үзілуі, күнделікті өмір салтының өзгеруі осының бәрі адамдардың көңіл күйіне қатты әсер етті. Ажалмен бетпе-бет келгендей жағымсыз күйге душар қылған бұл кесел бізді ішкі жан тыныштығымыздан да айырды. Дегенмен әр нәрсенің бір хайыры бар. Адамдардың ойынша енді адамзат құндылықтары мен ұстанымы өзгеруі мүмкін. Таяу болашақта керексіз болып қалған адамдардың саны көбеймек деп жазады Харваттық Advance басылымының авторы. Қазір түбегейлі өзгерістер көзілеспес қарқынмен жүріп жатыр. Инновациялар үшін жарыстың соңы жұмысқа қабылданбайтын жұмыссыздардың жаңа бір тобы пайда болуына әкеп соғады. Осыдан 5 жыл бұрынғы әлемге зер салайықшы. Тіпті сол кездің өзінде саяси, әлеуметтік, экономикалық жағдай мүлдем басқаша болды. Бұл өзгерістер аздай біз ұзақ уақытқа созылар, түрлі кезеңдерді бірден аттап өтуге мүмкіндік берген катализаторлармен бетпе-бет келіп отырмыз. Автордың жазуынша біздің заманымыздағы қуатты катализаторлардың бірі ғаламтор. Енді адамзат осы өзгерістің тағы бірі коронавирустық пандемиямен бетпе-бет келіп отыр. Мұның бәрі өзгерісті жеделдетіп жатыр. Осылайша технологиялық феодализм заманына қадам басып, технология иелері билікті өз қолына алады. Ендігі мәселе осы феодалдық болашақта кәдеге жарамай, мүлдем керексіз болып қалған адамдардың не істеуі керек? Бұл санаттағыларға жаңа кәсіп тауып беруде оңай емес. Оларды жерді өңдеу, әлде азық-түлік өндірісіне жіберудің де қисыны жоқ. Өйткені ауыл шаруашылығының түгелдей автоматтандырылуы немесе синтетикалық өнімдердің сұранысқа ие болуы да ықтимал. Тісті тазалаған кезде құрал мен әдістің қайсысы маңызды? Бұл сауалдың жауабын қытайлық Кэтси Жибао газетінің тілшілері Ли Ди мен Шен Ли іздепті. Бүгінде электр щеткалары аса танымал. Мысалы, Қытайда осы өнімдердің ғаламтор арқылы сатылуы жыл сайын 69%-ке өседі екен. Бірақ Сычуан университетінің қызметкері Ин Вэйдің айтуынша, егер тісті дұрыс тазаламасаңыз, бұл құрылғының пайдасы шамалы. Сондықтан тісіңіз маржандай болсын десеңіз, әрбір тісті жоғарыдан төменге қарай ысқылап, ішкі және сыртқы бөлігін тазалау керек дейді Вэй. Түріктің Милиет басылымы әлемдегі ең көне 15 қала туралы жазыпты. Негізінен таяу шығыс пен жерорта теңізі маңында орналасқан бұл шаһарлардың халқы әлі күнге тығыз қоныстанған екен. Тізімнің басында Газиантеп қаласы тұр. Бұл шаһар Анадолыдағы ең көне елді мекеннің бірі. Мұнда түрлі өркениеттердің белгілері сақталған. Адамзат Газиантепке біздің заманымызға дейінгі 10,000 жылға таман қоныстана бастады. Ал келесі қала Хорватиядағы Адриатика теңізінің жағасындағы Задар шахары. Бұл мекеннің тарихы 2900 жылдан асады. Басылым Ливандық Библды да ұмыт қалдырмапты. Библ шығыс жерорта теңізіндегі ең көне айлақтың және адамзаттың ежелгі қоныстарының бірі. Осы аймақ арқылы гректер папирусты импорттады. Халық бұл жерді шамамен 9000 жылдан бері мекендейді. Басылымның жазуынша грек астанасы Афинаның тарихы 6000 жылдан асады. Ал Сириядағы Алеппоның 6500 жылдық тарихы бар. Осы елдің астанасы Дамаск қаласының да тарихы бай. Мұнда халықтың қоныстанғанына 12000 жылдан асыпты. Ганг өзенінің жағасындағы Үндістанның Варанаси шаһары да жаны мен тәнінің дертіне дауа іздеген жамағат үшін 5000 жылдан бері зиярат етер киелі орын саналады. Осы қаланың құрдасы деуге болатын Ливандағы Бейрут та талай ғасырдың тілсіз куәгері.